Балалар, сәлеметсіздер ме? Сіздер мен заңғар ағай. Бүгінгі видеода 5-ші сынып мектеп баспасы математика пәні 421-ші есептен бастап шығару жолдарын мысал ретінде көрсететін боламын. Мен осылардың бір екеуін ғана шығарып көрсетемін. Соған қарап өздеріңіз шығаратын боласыздар. Сонымен видео пайдалы болады десеңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазып, егер де осы видео жалғасып шыға берсін десеңіздер, достарыңызға таратсаңыздар күшті болатын еді. Алдын ала рахмет. Онда видеомызды бастайық. Енді бірінші 421-ден бастаймыз, е? 421-ден. 421-де бөлімдері бірдей сандарды, бөлшек сандарды қосу. Бұл өте қарапайым есептер, яғни 9-дан 1 қосылған 9-дан 4, біз алымдарын қоса саламыз. 9 өзгерісі жазылады, 4-ке 1-ден қоса саласыздар, 5. Так, екіншісі, 8-ден 7, азайтылған 8-ден 3. 8 өзгерісі жазылады, 7-ден 3-ті азайтылыңыздар, 4 болады, яғни 8-ден 4. Бұны қысқартасыздар. 4-ті 4-ке бөлсе 1, 8-ді 4-ке бөлетін болса 2 болады. Сонда бізде нәжеде 2-ден 1 деген бөлшек санымыз шығады. Қысқартылмайтын түріне келтіргеніңіз дұрыс болады. Так, 5-ші соңғысы болсын. 14-ден 3 қосылған 14-ден 11, 14 өзгерісі жазылады. 3-ке 11-ді қоссаңыздар 14, ал 14-ті 14-ке бөлсеңіздер 1 болады. Бұл мінекі 421-ші есеп болатын. Келесі кезекте 422. 422, 5-ден 2, қосылған 5-ден 3. Бөлімі өзгерсіз жазылады, екеуі бірдей болатын болса, 3-ке 2-ні қоса саласыздар 5. 5-ті 5-ке бөлсеңіздер тағы да 1 шығады. Екіншісі, 7-ден 3, азайтылған 7-ден 2. 7 өзгерсіз жазылады, 3-тен 2-ні азайтасыздар 1 болады. 7-ден 1 болады. Так, одан кейін, 3-шісі. 20-дан 7, азайтылған 20-дан 3. 20, яғни 2 бірдей болса, бөлімдер өзгерісі жазылады, 7-тен 3-ті азайтасыздар. 7-тен 3-ті азайтса 4, 20-дан 4. 20-дан 4-ті біз қысқартамыз. 4-ті 4-ке бөлетін болса 1, 20-дан 4-ке бөлетін болса 5. Яғни біз мына жерге 5-тен 1 деп жазамыз. 5-тен 1. Мінекі 422 осылай шығады, балалар. Енді келесі 423. Бұл жерде бөлімдер әртүрлі уже, балалар. Бөлімдер әртүрлі. Біріншісі. Так, біріншісі 10-нан 1 қосу 100-ден 9. 10-нан 1 қосылған 100-ден 9. 100-ден 9. Бұндай жағдайда мына екеуінің ортақ бөлімін табамыз. Яғни мына үлкені кішісіне бөліне ме тексереміз. 110-ға бөлінсе, біз ортақ бөлім деп 100-ді ала саламыз. 110-ға бөлінсе. Одан кейін барып, 100-ді 10-ға бөлген кезде 10 шығады, сондықтан мына 1-дің үстіне 10 деп жазып қоямыз, 100-ді 100-ге бөлсе 1 шығады, 9-дың үстіне 1 деп жазып қоямыз, немесе жазбай қойса да болады. Сосын мына екеуін көбейтеміз, яғни 1-ге 10-ды көбейтсе 10, ортасында қосу 9-а 1-ді көбейтсе 9. Сонда 100-ден 19 болады. Міне ортақ бөлімге келтіру дегеніміз осылай жалпы, балалар. Мысалы 5-шісі 24-тен 15, 24-тен 15 қосылған 6-дан 1. Сіздер аласыздарды 24-пен 6, 24-ті 6-ға бөліп көресіздер. 24 6-ға бөлінсе, онда 24 ортақ бөлімі деген сөз. 24-ті 24-ке бөлсе 1 шығады, 15-тің үстіне 1 деп жазып қоясыздар. 24-ті 6-ға бөлсе 4 шығады, ана 1-дің үстіне 4 деп жазып қоясыздар. Осыларды көбейтесіздер. 15-ке 1-ді көбейтсе 15, 4-ке 1-ді көбейтсе 4. 15-ке 4-ті қосса 19, демек 24-тен 19 шығады деген сөз есебіміздің жауабы. Так, осылай балалар. Енді келесі кезекте 424. 424. Так, 424-ті тағы да солай ортақ бөлім беруіміз керек, өйткені әртүрлі. 45-тен 2 қосылған 9-дан 7. Үлкеніне кішісін бөліп көреміз, 45 9-а бөлінсе, значит, 45 ортақ бөлімі дегенді білдіреді. 45-ті 45-ке бөлсеңіздер 1, яқа 1 деп жазасыздар, 45-ті 9-а бөлсе 5, мына жерге 5 деп жазып қоясыздар. Одан кейін соларды көбейтіп жазасыздар. Яғни 2-ге 1-ді көбейтсе 2, 7-ге 5-ті көбейтсе 35. Сонда 45-тен 35-ке 2-ні қосса 37 шығады. Мінекей, балалар, 424-те осылай. Так, қалғандарының бәрі де солай, балалар. Қалғандарының бәрі солай. Так, үшіншісін алайын. 6-тан 1, 18-ден 7 дейді. 6-тан 1 қосылған 18-ден 7. 18 6-ға бөліп көресіздер, бөлінсе, демек 18 ортақ бөлімі деген сөз. 18 6-ға бөлсе шығады 3. Яқа 3 деп жазып қоясыздар, 18 18-ге бөлсе 1. Мұны жазбай қойсаңыздар да болады. 3-ге 1-ді көбейтсеңіздер 3, 7-ге 1-ді көбейтсеңіздер 7.
18-ден 7-ге үшті қосса 10. Жаңа бізде қысқармаған не еді? Енді бізде қысқарады. Яғни 2-уінде 2-ге бөлсе болады. 10-ді 2-ге бөлетін болса 5, 18-ді 2-ге бөлетін болса 9. Яғни мына жерге 9-дан 5-ті біраз қоясыздар. Енді бөлімдер әртүрлі бөлшектерді азайтуға келек. 425. Бұл жерде 3-тен 1 азайтылған 9-дан 1. Яғни 3-тен 1 азайтылған 9-дан 1. Бұл жерде ортақ бөлімі тағы да сол 9 3-ке бөлінсе 9-дың өзі ортақ бөлім болып алынады. 9 3-ке бөлсе 3 не қажа жазасыздар, 9 9-ға бөлсе 1 не қажа жазасыздар. 3-ке 1-ді көбейтсе 3, 1-ге 1-ді көбейтсе 1. Мына жерде жауабы 9-дан 2 болады. Так, екіншісін емес мен алайын. Алтыншысын алайын. 3-тен 1 30-дан 7 дейді. 3-тен 1 аз айтылған 30-дан 7. Сіздер 30-ды ортақ бөлім аласыздар, өйткені 33-ке бөлінеді. Сондықтан 30-ды 3-ке бөлсе 10 шығады, неге 10 деп жазасыздар. 30-ды 30-ға бөлсе 1 шығады, неге 1 деп жазасыздар. 1-ге 10-ды көбейтсе 10, азайтылған ортасын азайту балалар 7-ге 1-ді көбейтсе 7. Сонда 10-нан 7-ні алса 3, бөлімінде 30. Бұл жерде қысқарады. 3-ді 3-ке бөлетін болса 1, 30-ды 3-ке бөлетін болса 10. Сондықтан мына жерге біз жазып қоямыз 10-нан 1 деп. Міне 425-ші есеп осылай шығады балалар. Так, енді балалар түсінікті болса лайк басып, комментарий жазып, келесі видеода қандай есептер шықсын жазып отырыңыздар балалар, міндетті түрде мен айтудан шаршамаймын. Комментарий, лайк, достарыңызға WhatsApp арқылы жіберу, я пайда істетін видео болатын болса, несіне жібермеске. 426. 5-тен 1 азайтылған алтыдан 1. Бұл жерде енді бөлімдері әртүрлі. Яғни 5-тен 1 азайтылған алтыдан 1. Бұндай жағдайда мына жерге, мына 5-ке де 6-ға да бөлінетін сан жазуымыз керек. Яғни ең кіші ортақ еселігін жазуымыз керек. 5 пен 6-ның ең кіші ортақ еселігі, ең кіші ортақ еселігі 5 пен 6-ның балалар, екеуінің көбейтіндісі болады, яғни 30. Екеуі өзара жай сандар. Немесе былай жасасаңыздар болады. Енді бұл жерде 30 екен белгілі, давайте болсын, аттап кете берек, бұл есептен сразу 30 деп жазып еді, түсінікті шығар. Өйткені кішкентай сандар ғой. 30-ды 5-ке бөлсе 6, мына жаққа 6 деп жазасыздар. 30-ды 6-ға бөлсе 5, мына жаққа 5 деп жазасыздар. Сонда 6-ға 1-ді көбейтсе 6, 5-ке 1-ді көбейтсе 5, ортасында азайту. Сонда бізде 30-дан 1 деп жазасыздар. Мінекей. Майда сандар болса оңай ортақ бөлімін табу. Мысалы 3. Бұл жерде өзара жай сандар екен, бір-біріне көбейтіндісі тағы да. 9-дан 7 азайтылған 11-ден 2. Бұл жерде де ортақ бөлімі бір-біріне көбейтіндісі болады. Мына екеуін бір-біріне көбейтесіздер. 9-ға 11-ді көбейтсе 99. 99-дың үстіне барасыздар да 11-ді жазасыздар да. Ал 11-дің үстіне неқтаға, 2-нің үстіне наоборот 9-ды жазасыздар. Бұлай бір-біріне жазып қоясыздар. Екеуін бір-бірінің көбейтіндісі болатын болса. 11-ді 7-ге көбейтсеңіздер 77. 77. Ал 9-ды 2-ге көбейтсеңіздер 18. Сонда біз тең 99-дан 77 азайтылған 18 шығады 59. Міне 99-дан 59 шықты балалар. Ортақ бөлімге келтіруіміз керек бұл жерде. Алдағы уақытта ортақ бөлімге келтіру есептері көп, сондықтан алға қарай өтіп кете берейін. 427. Мен сіздерге қазір көрсетем. Ортақ бөлімге келтірудің кішкене болса да оңай жолын. Кішкене болса да оңай жолын сіздерге көрсетем. Балдар, мінекей, егер де бөлімдер әртүрлі болса, не важно, азайту, қосу біздің жағдайда азайту екен мына жерде 27-те. 20-дан 7. Ортақ бөлімін тезірек табу үшін менің ойымша, өздеріңіз енді көріңіздер, сіздерге оңай бола ма, оңай болмай ма? Тезірек табу үшін былай істесеңіздер болады. Мынаның үлкенін 20 мен 12-нің үлкені 20 ғой. Сол 20 12-ке бөлінбейді. 20-ның өзі ортақ бөлім бола алмайды. 20 12-ке бөлінсе ортақ бөлім бола салатын еді, бізде бола алмайды. Енді ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Бұндай жағдайда мен кішкене оңай жолын айтайын. Мына 20-ны 2-ге көбейтіп көресіздер. 20-ны 2-ге көбейтіп көресіздер. 20-ны 2-ге көбейтсе 40. 40 12-ке бөліне ма тексересіздер. Жоқ, бөлінбейді екен. Сосын 20-ны 3-ке көбейтіп көресіздер. 20-ны 3-ке көбейткен кезде 60 шығады. Енді 60-ты 12-ке бөліне ма тексеріп көресіздер. Бөлінеді екен, 5 шығады екен. Сондықтан яға ортақ бөлімін 60 деп осылай тапсаңыздар болады. Енді өздеріңіз қараңыздар. Осы сіздерге оңай ма, оңай емес па? 60-ты 12-ке бөлсе 5 қой, яға 5 деп жазасыздар. 60-ты 20-ға бөлсе 3 қой, яға 3 деп жазасыздар. Міне осылай ортақ бөлімін тез-тез тауып алса болады. 7-ге 5-ті көбейтсе 35, 7-ге 3-ті көбейтсе 21. Сонда 60-тан
35 қосу 21 дегеніміз 56. Бұны 2-ке бөлсек болады. И 60-ды 2-ке бөлсе 30, 56-ны 2-ке бөлсек 28. Оны тағы да 2-ке бөлсек болады. Мынау 14, мынау 15. Сонда мына жерде 15-тен 14 болады. Мінекей балалар, бөлімдер әртүрлі болса, осылай тез-тез ортақ бөлімге келтіріп алсаңыздар болады. Так, мысалы, алайық. Мен біріншісін алдым ғой, а? Бесіншісін қарайықшы. Бесіншісі нөмірі. Нөмірі 5. 14-тен 9. Азайтылған 12-ден 5. Тең. Мына екеуіне де бөлінетін сан табуымыз керек. 14-тің өзі 12-ке бөлінбейді. Сондықтан мен бірінші 14-ті 2-ке көбейтіп көрем. 14-ті 2-ге көбейтетін болсақ, 14-ті 2-ге көбейтетін болсақ, бізде шығады 28. 28 12-ге бөлінбейді. Енді 14-ті 3-ке көбейтіп көрем. 14-ті 3-ке көбейтетін болсақ, 42. 42 12-ке бөлінбейді. Енді 14-ті 4-ке көбейтіп көрем. 14-ті 4-ке көбейтетін болсақ, 56. 56 12-ке бөлінбейді. 14-тен кейін 5-ке көбейтіп көрем. 14-ті көбейтіп көрем 5-ке. 70. 70 12-ке бөлінбейді. 14-ті 6-ға көбейтіп көрем 84. 84 12-ке бөлінеді. Міне осылай енді мен бұл жолы кішкене ұзағырақ болып кетті, е, балалар. Бұл енді тез жол емес сияқты. Дәл қазір біздің жағдайда өйткені 14-ті қанша көбейттік? 6-ға көбейттік қой. Сол кезде 84 саны шықты. 84 саны барып 12-ге бөлінеді екен. 84-ті 12-ге бөлсек, бізде шығады екен 7. Сондықтан мына жерге ортақ бөлімі 84 болады. Мына жерде 84 болады. 84-ті 14-ке бөлсеңіздер 6, 84-ті 16-ға бөлсеңіздер 7. Міне осылай жазасыздар. Сонда 9-ға 6-ны көбейтсеңіздер 54, 5-ке 7-ні көбейтсеңіздер 35. Сонда 54 азайтылған 35, 19, бөлімде 84 тұра береді. Мінекей осылай шығады балалар, 84-тен 19. Бұл бізде 427 болатын. Енді келесі керекте 428. Так, 28-ден 25, 21-ден 22 дейді. Так, 28-ден 25, аз айтылған 21-ден 2. 21-ден 2 екен ғой. Так, енді қалай жасасақ болады? Бұл тағы да басқа жолын айтайын, е, ортақ бөлімін табудың тағы да бір басқа жолын сіздерге айтайын. 28-ден 21-дің ортақ бөлімін ең кіші ортақ еселігін табуымыз керек. Ол үшін 28-ді аласыздар да көбейткіштерге жүктейсіздер. 28-ді көбейткіштерге жүктейсіздер. 28-ді 2-ге бөлсе 14, 14-ді 2-ге бөлсе 7, 7-ні 7-ге бөлсе 1. Потом 21-ді жүктейсіздер. 21-ді 3-ге бөлсе 7, 7-ні 7-ге бөлсе 1. Енді осылардың ең көп кездескенін аласыздар. Ең кіші ортақ еселігі сол ғой. Мысалы, 2-ні жерде 2 рет кездесті, неқта кездеспеді. 2-ні аласыздар. 7 бір-бірден кездесті, 7-ні аласыздар. 3 неқта кездесті, неқта кездеспеді, 3-ті аласыздар. Міне осылардың бәрін көбейтесіздер. 7-ге 3-ті көбейтсе 21, 21-ді мына 4-ке көбейтесіздер, шығады 84. Сондықтан неге ортақ бөлімі 84 болады. Негізі бүкіл есептің ортақ бөлімдерін осылай тапсаңыздар болады негізінде. Енді 84-ті 28-ге бөлсеңіздер 3, міне аға 3 деп жазасыздар. 84-ті 21-ге бөлсе 4, міне аға 4 деп жазасыздар. Одан кейін бар көбейтесіздер. 21-ге 3-ті көбейтсе 75. Я 4-ке 2-ні көбейтсе 8. Так, одан кейін бар 84, 75-тен 8-ді алса бізде 67 болады. Я 67, 84-тен 67. Мінекі осылай ортақ бөлімін тауып есепті шығарсаңыздар болады. Келесі кезекте нөмірі 429. 429. Назгүл кітаптың 6-тан 5-ін оқыды, содан соң тағы 5-тен 1-ін оқыды. 5-тен 2-сін оқыды. Назгүл 5-тен 2-сін оқыды, одан кейін тағы да 5-тен 1-ін оқыды. Кітаптың қанша бөлігін оқыды? Екеуін қоса саласыздар, 5 өзгеріссіз тұра береді. 2-ке 1-ді қоссаңыздар 3. 5-тен 3-ін оқыды деп айтасыздар. Келесі нөмірі 430. Бұл жерде бірінші күні жолдың 7-тен 1-ін, екінші күні 7-тен 2-сін асфальттады. Жолдың қандай бөлігі асфальтталмаған дейді. Бұл жерде бала көрдіңіздер ме? Басында 7-тен 1-ін, потом
жеттен екісін асфальттады дейді. Сонда общий бізде жалпы екке бірді қоссақ, жеттен үшін асфальттады. Жолдың қандай бөлігі асфальттамаған? Енді өзі логистикке ойлансаңыздар, жеттен үші болса, енді жетіден үші ар жағында жетіден төрті қалды. Екеуін қосқан кезде бір болады ғой, бір шығу үшін. Немесе былай түсіндірсем болады. Мынау асфальт, жетіге бөлеміз осыны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Жетіге бөлінді ғой. Осының жеттен жаңа есеп шығарған кезде жеттен үші асфальтталған болды. Жеттен үші асфальтталған. Біреуі, екеуі, үшеуі асфальтталған. Енді санап көрсеңіздер, жетіден төртеуі асфальтталмаған. Осылай да түсінсеңіздер болады. Менің ойымша түсінікті. Енді қалған есептер бір-бірден екен, сондықтан бұл есептерді өз-өздеріңізге қалдырамын. Мен 434-ті көрсетем сіздерге. 434. Оңай балалардан оқып шығарсаңыздар, бір-бірден екен бұл жерден. Түсіндірістер ғой енді бұны, өздеріңіз шығару керек сіздер. Так, біріншісі, 16-тан 9, азайтылған x тең 2-ден 1. Так, бұл есептерді балалар сіздерге қалай түсіндіргенін білмеймін. Мына екеуінің орнын ауыстырамыз, x пен мына 2-ден 1-дің орындарын ауыстырасыздар. Азайтылған сан мынаған тең болады өйткені. Сонда x-іміз тең болады, 16-тан 9 азайтылған 2-ден 1-ге тең болады. Осы екеуін шығарасыздар, яғни x тең 16 мен 2-нің ортақ бөлімі 16 екен балалар сіздерге көрініп тұр. 16-ны 16-ға бөлсе 1, 16-ны 2-ге бөлсе 8. Сонда 9 азайтылған 8 тең болады 16-дан 1. Теңдеу шешілді. Ал екіншісін өздеріңізге шығаруға қалдырам. X қосылған 3-тен 2 тең 8-ден 7. X-ке қандай да бір санды қосса 3-тен 2 шығады екен. Демек, X-ке қандай 3-тен 2-ге қандай да бір санды қосса 8-ден 7 шығады екен. Демек, X дегеніміз 8-ден 7-ден 3-тен 2-ні азайтасыздар. Сонда осыны ортақ бөлімге келтіріп арқылай шығарасыздар балалар. Түсінікті ғой да? Енді келесіне кеттік. 435. Бұл да теңдеу екен. 435 бұл да теңдеу. 435. Бұлай жаттап алсаңыздар да болады негізі балалар. Мысалы, біріншісіне қарайтын болсақ 4-тен 1 қосылған y деп тұр ғой. Тең 7-ден 3. Мына y тұра береді. 7-тен 3 тұра береді. Мына жердегі 4-тен 1. Яғни азайтасыздар, яғни қарай 4-тен 1-ден азайтасыздар. Y-ге қандай да бір санды қосқан кезде Y-ке 4-тен 1-ді қосқан кезде 7-тен 3 шығады, сонда 7-тен 3-ті 4-тен 1-ді азайту керек. 7 мен 4-тің ортақ бөлімі екеуінің көбейтіндісі болады, 28. Сонда екеуінің бір-біріне қарама-қарсы неге 4 жазасыздар, неге 7 деп жазасыздар. 3-ке 4-ті көтсе 12, 12 азайтылған 7, 12-ден 7-ні азайтатын болсаңыздар 5. Сонда бізде 28-ден 5 шықты міне. Енді келесі кезде 436. Так, бұл жерде бөлшек сандар 3-ші. 3-ші берілген екен. 8-ден 5 қосылған 6-дан 5 қосылған 12-ден 7. Бізге енді мына 3 санның ортақ бөлімін табу керек. 8, 6, 12. Осы 3-ші де бөлінетін сан 24 болады. 24 12-ге бөлінеді. 24-ті 12-ге бөлетін болса 2, неге 2 деп жазасыздар, 24 6-ға бөлінетін болса 4 шығады, неге 4 деп жазасыздар, 24 8-ге бөлетін болса 3, неге 3 деп жазасыздар. Сонда ортақ бөлімі 24 деген сөзді білдіреді. Сонда неге 24 деп жазасыздар? Неге 24 деп? Неге 5-ке 3-ті көбейтсе 15, 5-ке 4-ті көбейтсе 20, 7-ке 2-ні көбейтсе 14. 24-тен 15-ке 20-ні қосса 35. 35-ке 14-ті қосса 49. 24-тен 49. Мынаны аралас бөлшекке айналдырасыздар. 24-ті 2-ге көбейтсе 48 шығады, сондықтан 2/24-тен 1 болады. Мінекей балалар, аса қатты қиындығы жоқ 3-ші болса да. Мысалы, екіншісіне қараңыздар. 5-тен 1 қосылған 8-ден 3 азайтылған 9-дан 2. Міне, қосу азайту араласып келе береді. Так, енді бізге бір сан керек. 5-ге де, 8-ге де, 9-ға да бөлінетін бір сан керек. Оны қалай табамыз?
бұны бір өзара жайсандар секілді, сондықтан бір-біріне амал жоқ көбейтеміз. Немесе жанында ең кіші орта еселген табуымыз керек. 5 дегеніміз өз жайсан өз тұра береді, 5 болып, ал 8 дегеніміз 2-ке бөлсеңіз 4, 2-ке бөлсеңіз 2, 2-ке бөлсеңіз 1, 9 дегеніміз 3 бөлсеңіз 3, 1 болады. 3 пен 3-тің көбейтіндісі. Енді осы жерде 5 бірлет, неяқта бірлет кездеседі, неяқта 5 жоқ, сонда 5-ті аз аласыздар. 2 неяқта 3 рет кездеседі, неяқта 3 жоқ аласыздар. 3 неяқта 9. Мына 2 неяқта 3 рет аламыз өтпақшы. Өз жері жайсамаған екен, амал жоқ, бәрін көбейтеді екенбіз бір-біріне. Балар. Кәдімгі 5 көбейту 8 көбейту 9 дейміз. 5 көбейту 8 көбейту 9 дейміз. 360 болады. Иә, 360. Сонда 360-ты 5-ке бөлетін болсаңыздар, 72, мына жақта 72 деп жазасыздар. Көксемен жазып отырмын ғой, 72 деп жазасыздар. 360-ты бөлетін болсаңыздар, 8-ге 45 шығады, мына жақта 45 деп жазасыздар. 360-ты бөлетін болсаңыздар, 9-ға мына жақта 40 деп жазасыздар. Міне, басқа амал жоқ, осындай үлкен сан шығады екен балалар. Міне. Өзіңіз жасын. Көбейткіштерінің арасында бір-біріне ұқсайтындар келмеді. Сондықтан, мына жерде біз 360 деп жазып қоямыз. Е, аналарды көбейтінсін. 72-ке 1-ді көбейтсе 72. 45-ке көбейтетін болсақ 3-ті 135. Азайтылған, мына жерде азайту ғой. 40-қа 2-ні көбейтсе 80. Сонда 360, 72 қосылған 135, 207 шығады. 207-тен 80-ді азайтатын болсақ 127 шығады. Мінекей 360-дан 127. Енді қазір тағы да біреуін көрейік. Біреу, екеу. Так, үшіншісін көрейік. Үшіншісі енді оңай болып тұр, почему-то. Не үшін яқта? Неге екіншісінен қиын болып қалды, мен түсінбедім. Так, мысалы 4-тен 1, 9-дан 2, және де 36-дан 5. Бұл жерде көзі көрініп тұр, 36-дан 9-ға да 4-ке де бөлінетіндігі. Ортақ бөлімін тез-тез таба аласыздар. 36-ны 4-ке бөлетін болса 9, 36-ны 9-ға бөлетін болса 4, 36-ны 36-ға бөлетін болса 1. 9-ға 1-ді көбейтсеңіздер 9, 4-ке 2-ні көбейтсеңіздер 8, 5-ке 1-ді көбейтсеңіздер 5. 36-дан 9-ға 8-ді көбейтсеңіздер 17, 17-тен 5-ті алсаңыздар 12. Мына екеуі қысқарады, 12-ні 12-ке бөлсе 1, 36-ны 12-ке бөлсе 3, сонда 3-тен 1 болады. Міне 435, 436 есептер осылай шығады балалар. Енді 437 келейік. Келесі 437. Бұл қалай екен? Бұл жерде де біріншісінде әдемі боп көрініп тұр уже, ортақ бөлімі 2-ден 1, қосылған 7-ден 4, азайтылған 14-тен 3. 14-тің мына екеуіне бөлінетін көрініп тұр, сондықтан 14 ортақ бөлімі болады. 14 2-ге бөлсе 7, мына жаққа 7 деп жазасыздар. 14-ті 7-ге бөлсе 2, мына жаққа 2 деп жазасыздар. 14-ті 14-ке бөлсе 1, 1 деп жазасыздар. 7-ге 1-ді көбейтсе 7, 4-ке 2-ні көбейтсе 8. Мына жақта азайту болар, азайту болса, мына жаққа азайту деп жазасыздар. 3-ке 1-ді көбейтсе 3. Сонда 14-тен 7-ге қоссаңыздар 8-ді 15, 15-тен 3-ті алсаңыздар 12. Мына екеуі 2-ге қысқарады. 12-ні 2-ге бөлсе 6, 14-ті 2-ге бөлсе 7. Сонда мына жаққа 7-тен 6 дейміз. Мына 437-нің барлығы осылай. Бәрінде сондай балалар, оңай, оңай. Мына жақта бәрі бір-біріне бөлінеді мысалы. Мысалы қайсысын алайын? 60-ты, ой, 60 деп, 6-сын алайын, иә. 40-тан 9. 40-тан 9. Қосылған 4-тен 3. Азайтылған 20-дан 19. Тең, ортақ бөлімі 40-тың өзі екенін көрініп тұр. Қалғандарына бөлінеді. 40-ты 40-қа бөлсең 1, 40-ты 4-ке бөлетін болсаң 10, 40-ты 20-ға бөлетін болсаң 2. Міне, осылар көбейтіп жазып қоясың. 9-а 1-ді көбейтсе 9, 3-ке 10-ды көбейтсе 30, е, неяқта азайту үшін, неяқта азайту, 19-ға 2-ні көбейтесіздер. 19-ға 2-ні көбейтсеңіздер 38. 30-ға 9 болса 39, 39-ға 38 болса 1. Яғни бұл жерде 40-тан 1 болады. Міне балалар қарапайым, енді 438. 438-де
жақшамен берілген. Бұл да қиын деген сөз емес. Біреуін ғана көрсетейін сіздерге, екіншісінен көрсетейін. Мысалы, 45-тен 2. 45-тен 2. Қосылған 45-тен 41. Азайтылған 9-дан 7. Жақша дегеніміз бірінші жақшаны орындаймыз деген сөз ғой. Мынау сыртында тұрған 45-тен 2 тұра берсін. 45-тен 2 сыртында тұрған тұра берсін, қосылған жақшаның ішін орындайым. 45 пен 9-дың ортақ бөлімі 45-тің өзі. 45 деп жазып қоямын. 45-ті 45-ке бөлсе 1, 45-ті 9-ға бөлсе 5. Сонда 41-ге 1-ді көбейтсе 41, азайтуға ортасы азайту, 7-ге 5-ті көбейтсе 35. Мінекей. Тең 45-тен 2 қосылған 45-тен 41-ден 31-ді азайтасыздар. Ой, 41-ден 35-ті азайтасыздар. Сонда бізде шығады 6. Так, 6 неға тең. Сонда 45 пен 45 бөлімдер бірде, 45-тің өзін жазасыздар. И 6-ға 5, 6-ға 2-ні қосасыздар. 6-ға 2-ні қосса 8. 45-тен 8. Не 438-інші есеп осылай шығады. Бірінші жақшаның ішін орындайсыздар, одан кейін ары қарай білесіздер уже. Келесі 439 туры сондай екен. 439-да туры солай. Яғни, так, біріншісі мысалы. Біріншісі. 60-тан 31. 60-тан 31. Қосылған жақшаның ішінде 20-дан 7, қосылған 60-тан 11. Жақшаның сыртындағы 60-тан 31-ге тиіспейміз, қосылған жақшаның ішін орындаймыз. 20 мен 60-тың ортақ бөлімі 20. 20-ны, ой, 60, 60-ты 20-ға бөлсеңіздер 3 шығады, не қа, 3 дейсіздер, 60-ты 60-ға бөлсе 1. Сонда 7-ге 3-ті көбейтсе 21, қосылған 1-ге 11-ді көбейтсе 11. Тең. 60-тан 11, қосылған 60-тан 11 емес, 31 екен сыртында тұрған, 60-тан 31. На жерге 21-ге 11-ді қосасыздар. Сонда 40 шығады. Ой, 21-ге 11-ді қосса 32. 32. Сонда 60 пен 60-тың ортақ бөлімі 60. Бөлімдер бірде болса оңай, 60-ты қоя саласыздар. 31-ге 32-ні қосатын болсаңыздар, бізде шығады 60. 3. 63. 63 бөлінген 60. Оны сіздер 3-ке бөле аласыздар, е? 63-ті 3-ке бөлетін болсаңыздар 31 шығады. Ой, 21 шығады. Ал мынаны 3-ке 60-ты 3-ке бөлсеңіздер 20 шығады. Сонда бізде 20-дан 21. Ал 21-дің ішінде 1 20 бар, сондықтан 20-дан 1 бүтін 20-дан 1 деп жазып қоясыздар. Міне 439-ды осылай шығарасыздар болдыр. Келесі кезекте 440. Келесі кезекте 440. Так, жай бөлшекті 2 жай бөлшектің қосындысы түрінде жазыңыздар дейді. Ой, оңай. На 11-ден мысалы 5-ті 2 жай бөлшектің қосындысы ретінде жаз дейді. Мен бөлімдерін бірде қыла салам. И 5-ті мен 3 пен 2-нің қосындысы десем, 11-ден 5-ті, 11-ден 3 пен 11-ден 2-нің қосындысы деп ала саламыз. Келесі кезекте 441. 441. Так, бұл жерде қосындының мәні 1-ге тең болатындай бөлшегіне қандай бөлшекті қосу керек дейді. 9-дан 8-ге біріншісіне осыған қандай санды қосқан кезде 1 шығады дейді. Ол 1 шығу үшін бөлімін өзгерсіз қалдырам, и алымына да мына екі санды қосқан кезде, мына екі санды қосқан кезде 9 шығу керек. 9 шығу керек, сондықтан мен яқа 1 деп қоямын. Сонда 8-ге 1-ді қосса 9, 9-дан 9 дегеніміз бізде 1-ді береді. Түсініп отырсыздар ма, балалар? Мен яқа 9-дан 1 деп қоямын. Сонда бізде 9 мен 9 өзгерсіз қалады, 8-ге 1-ді қосса 9. Ал 9-да 9-ды бөлсе 1. Осылай, балалар, өздеріңіз шығаратын боласыздар. Так, енді 442. 442. Санды 12-ден 5-ке арттырғанда 36-тан 17 бөлшегі шықты, арттырылған санды табыңыз дейді. Қандай да бір сан
осыны 12-ден 5-ке арттырған кезде шықты дейді 36-тан 17. 36-тан 17. Арттырылған санды тап, x-ті табуымыз керек. X-ті табу үшін азайтамыз керісінше. Сонда 36-дан, өз айтып тұр ғой, арттырылды деп. 36-дан 17 азайтылған 12-ден 5. Сонда бұл 36 мен 12-нің ортақ бөлімі 36-ның өзі болады. 36-ны 36-ға бөлсе 1, 36-ны 12-ге бөлсе 3. Сонда мына жерде 17-ні 1-ге бөлсе 17, 5-ке 3-ті бөлсе 15. Сонда x тең 36-дан 17-тен 15-ті алса 2, 2-ні 2-ге бөлсе 1, 36-ны 2-ге бөлсе 18. Сонда бізде 18-ден 1 болады. Ары қарай барлығы мәселе есеп екен, оны өздеріңізге қалдырам. Мен сіздерге 446-ны көрсетейін, сонымен болды. 446. Біріншісі, А-ның мәні 3-тен 1-ге тең. Б-ның мәні 5-тен 4-ке тең. Және де С-ның мәні 12-ден 1-ге тең. А плюс Б минус С өрнегінің мәні табуымыз керек. А плюс Б минус С. Қалай тұр, солай жаза саламыз ғой. Тең. А дегеніміз 3-тен 1, қосу Б дегеніміз 5-тен 4, азайту С дегеніміз 12-ден 1. Мына 12, 5, 3 сандарының ортақ бөлімін табуымыз керек біз, ол бізде 60 болады. 60. 60-ты 3-ке бөлетін болсаң, 60-ты 3-ке бөлетін болсаң, 20 мына жаққа 20 дейсің. 60-ты 5-ке бөлетін болсаң, 12 мына жаққа 12 дейсің. 60-ты 12-ге бөлсе 5 мына жаққа 5 деп жазып қоясың. Сонда 20-ға 1-ді көбейтсе 20, қосылған 4-ке 12-ні көбейтсе 48, 5-ке 1-ді көбейтсе 5. Сонда 60-тан 20 қосылған 48, 68, 68-ден азайтасың 5-ті 63. Тағы да 63-тен 60-ты қысқартамыз, 3-ке қысқартамыз, 63-ті 3-ке бөлетін болса 21, 60-ты 3-ке бөлетін болса 20, 20-дан 21. 20-дан 21 дегеніміз 1 бүтін 20-дан 1 болып табылады. Мінекей балалар, бүгінгі видеомыз осымен аяқталды. Пайдалы болса комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар. Келесі видеода қандай есептер шықсын, соны да комментарийға қалдырып кетіңіздер. Сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.